Бұдан бөлек Глубокое ауданында бір қабатты шығыс бағдарламасын жүзеге асыру жалғасуда. Биыл тағы да бірқатар отбасылар баспаналы болады. Олардың арасында кезекте тұрғандар, халықтың әлеуметтік осал топтар мен көп балалы отбасылар бар. Бір қабатты шығыс бағдарламасының арқасында көптеген тұрғындар өз баспаналарын алды. 2020 жылдан бастап Глубокое ауданында 73 пәтер сәтті салынған болатын, ал биыл 48 пәтер салынуда. Осы жобаның арқасында жүздеген мұқтаж адам көптен күткен баспанасының кілтін алды. Бұл үйлердің әрқайсы шаруашылық жүргізуге арналған 20 соттық учаскемен жабдықталған. Үйлер көп балалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік осал топтарына беріледі. На сегодняшний день 2024 жылы бір қабатты шығыс бағдарламасы аясында біздің ауданда кезекте тұрған көпбалалы аналар мен халықтың әлеуметтік осал топтары үшін 5 үй салынуда. Бүгінгі күнде құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. 42 кілттерін табыстауға тырысамыз. Әр үй 3 бөлмеден тұрады. Әлеуметтік осал жандар үшін 70 шаршы метр, көпбалалы аналар үшін 85 шаршы метрлі үйлер берілетін болады. 2023 жылы бір қабатты шығыс жобасы шеңберінде 20 үй салынған болатын. Оның жетеуі Белоусовка, Бобровка, Веселовка, Прапорщикова және Черемшанка ауылында. Ал биыл Глубокое ауданының Перевальный ауылында көтеріліп жатқан 3 үйдің құрылысы аяқталуда. Қазір 3 үй салып қойды, 6 семьяға жақын арада Құдай қаласа қуаныш тойын тойлаймыз. Енді сол осы бір қабатты аудан шығыс үйлерінің сол программа бойынша облыс әкімінің бастауымен осындай ауылдарға үйлер салынып жатыр. Енді сол қуаныш бізге де кеп жетті. Енді біз өте қуаныштымыз. Және әсінде осы районды әкімнің Елдар Лұқбекұлына және өзім Мадинаға, өзіміздің әкім сельский әкімге көп рахметімізді айтамыз. Құрылыс жұмыстарын жақын арада аяқтап, қыркүйек айында азаматтарға кілттерді табыстау жоспарланған. Сондай-ақ жаңа үйлердің маңында жолдарды асфальттап, тротуарлар төселмек, көшелерді жарықтандыру жұмыстары да шет қалмайды.